Шектеулер артты ма, Европада қайта локдаун жарияланды. Бұл шешімге халық наразы. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жаңа COVID-19 штамына байланысты шұғыл жиын өткізбек. Армысыз көрермен, бұл атамекен бизнес арнасы алдағы жарты сағатта елмен жаһан жаңалығын баяндап, соңғы аптаны бірге саралаймыз. Елордадан әлем тынысы жұмыс сіздер үшін ақпарат таратады. Дәл қазір эфир тізгінде әріптесім Эльвира Тағайқызы. Және әріптесім Ануар Карбозов. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Неліктен батыс Ресей Украинаға шабуыл жасайды деп нық сеніммен отыр? Бұл ақпарат қаншалық шындыққа жанасады? Лукашенко және BBC Беларусь президенті америкалық арнаға не деп сұхбат берді? Ресми Минсктің ойынша Польша мен шекарада қандай жағдай болып жатыр? Көшеге шыққан наразылық танытушылар кімдер? Осы шығарылымда айтатын боламыз. Сериал үшін өлді. Солтүстік Кореяда кальмар ойынын көрген ересек адам өлім жазасына кесілді. Ал балаларды ұзақ мерзімге қамауға алған. Пхеньян үшін бұл сериал несімен қауіпті? Әлеуметтік желілерді байлығыңызды көрсетіп мақтанбаңыз. Қытайда инфлюенсерлердің шоттары бақылауға алынуда. Бай және танымал адамдар жөнінде алдағы 30 минутта айтамыз. Әрқайсына рет-ретімен тоқталсақ, жаңа жылдан кейін Ресей Украинаға шабуыл жасайды. Америкалық барлаушылар Путиннің Украинаны басып алуға қатысты жоспарын қолға түсірді. Онда жан-жақтан жылдам шабуылдауға дайындық барысы көрсетілген деп жазды Bloomberg басылымы. Путин бұл әрекетті келесі жылдың басында Еуропа елдері жетекшілерімен бірлесе отырып жасайды деп жазылған. Шабуыл Қырым территориясынан басталуы ықтимал. Кейін Беларусь тарапынан да соққы болады. Сол үшін 100 мың әскери дайындықтан өткен. Оған дейін Украинада тұрақсыздық орнайдымыз. Путин алайда ешқандай өткен аптада айтылған өзінің сөзін бойынша ешқандай шабуыл жасалмайды деп айтқан болған еді. Оның пікірінше бұл арандатушылар таратқан сыбыс, дегенмен америкалық баспасөз жел болмаса шөптің басы қимылдамайтынын айтады. 7 жыл бұрын болған Қырым аннексиясынан соң ақш пен Еуропа Ресейге қарсы санкцияларды күшейткен. Естеріңізге салайын, екі ел арасындағы шиеленіс салдарынан 14 мың адам жан тапсырды. Еуропалықтар осы тақырыпқа баса назар аударғаны мен Кремль бұл ақпараттардың барлығын жоққа шығарып отыр. Соғыс ешкімге керек емес. Болары болды, бірақ ештеңені негізсіз жазбайтын америкалықтар осы жолы нені меңзеп отыр? Неге бұл мәселе дәл осы аптада қайтадан ел назарын өзіне аударды? Мәселенің мән-жайын әріптесім Әлия Текенова толық айтып беруге дайын. Кеш жарық, Әлия. Дәл қазір сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, қайырлы кеш. Бір қарағанда Ресей Украинаға шабуыл жасайды деген тақырып батыс аудиториясы үшін осы аптаның басты жаңалықтарының бірі болып көрінгенмен, негізінен мұндай ақпарат бұған дейін де таралған, бірақ осы жолы көпшіліктің үрейін шырып отырғаны шекаралық аймақта ресейлік әскерилер санының көбейе түсуі. Tensions between Ukraine and Russia getting worse. CNBC-дегі әріптестеріміз Украина президенті Ресей төңкеріс жасауды жоспарлап отыр деп хабар таратты. Кейін Зеленскийдің өзі арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, журналистердің сауалына жауап берді. По-русски хочу людям сказать, что Украина не нападала никогда на Россию. Мен әдейі орыс тілінде шегелеп айтқым келеді. Украина ешқашан Ресейге қарсы шабуыл жасаған емес. Бұл енді ақылға сыймайтын нәрсе. Олардың Ресей шекарасы жанындағы эскалация дегені өте нашар риторика. Өйткені ол шекара емес. Оккупация жасалған аймақпен арадағы сызық. Шекаралық территория деген Ресей емес. Ол Украин жері. Менің ойымша, қазіргі әрекет ертең соғыс болады деген қорқытып үркіту. Негізі қауіп бар. Оның болу мүмкіндігін біз күн сайын сеземіз. Осы орайда біз Германияның жаңа үкіметі, біз өзімізге тиесілі жерлерді қайтарып алғанша, Ресейге барынша қатты қысым көрсетсе екен дейміз. Жаңа канцлердің Украинаның Еуропалық одаққа мүше болуына қатысты нақты әрекет еткенін қалаймын. Нью-Йорк Таймс басылымы ақыш Ресей Украинаға шабуыл жасамау үшін Еуропадағы одақтастармен мәміле жасап жатыр деп жазды. Ал Уолл-стрит журнал болса, ақыш Еуропа елдерін Ресей Украинаға қарсы шабуыл жасайды дегенге сендіре алмай әлектеп хабар таратты.
Бесенбі күні Құрама Штат сенаторлары Украина қарулы күштеріне көбе керекінде 50 миллион доллар көлемінде қаржы бөлу туралы ұсыныш жасап жатқан тұста, НАТО жетекшісі егер соғыс бола қалған жағдайда бұл елге әскери көмек бермейміз деп мәлімдеме жасады. Ресей биыл осымен екінші рет Украинаға қарай ауыр артиллериясын, танктер мен әскери әуе техникасын жіберді. Қарулы күштерін не үшін сайлап жатқаны түсініксіз. Бұл жағдай қысымды күшейтеді. Егер Ресей Украинаға қарсы шабуыл жасаса, оның соңы жақсы болмайды. Сондықтан біз Ресейді эскалацияны тоқтатуға шақырамыз. Украина НАТО-ның серіктесі, альянс мүшесі емес. Солтүстік Атлант келісіміндегі ұжымдық қауіпсіздіктің Украина қатысы жоқ. Негізі Украинаға ақш тарапынан қомақты қаражат қарастырылғанын білесіздер. Енді сенаторлар соны 350 миллион долларға дейін көбейткісі келеді. Ол үшін құжатқа өзгеріс енгізілуі тиіс. Егер қосымша ақша аударылатын болса, оған әуе кеңістігін қорғауға арналған техника алынады. Путин Украинаға қыста шабуыл жасау мүмкін деген хабар тарағалы бері батыс елдері тарапынан Ресейге қарсы қысым күшейді. Осы аптада Еуропалық кеңес төрағасы Кремль жетекшісіне ескерту жасағандай болды. Ол Украина мен шекаралас аймақта әскерилердің көбейіп жатқанына алаң. Шарль Мишель барлық жағдайды жіті бақылап отырмыз деп Твиттерде жазба жариялады. Онда Ресей Украинаның шығысындағы шиеленісті ушықтырмауы тиіс, тұрақтылық аса маңызды деп жазылған. Шынымен соғыс болса, ақ үйдегілер қандай шешім қабылдауы мүмкін? Ресейді қалай жазалайды? Осы сауалдарға жауап іздеген Нью-Йорк Таймс, егер қарулы қақтығыс болса, америкалықтар Киевке көмекке келеді деу бекер, себебі Байденге қазір ядролық державаны басқарып отырған Путинмен байланысудың қажеті шамалы, Ресеймен тұрақты байланыс орнату керек. Вашингтондағы биліктің негізгі бас ауруы Қытай деп жазды. Америкалық журналистер Украинаның геосаяси жағдайы Құрама Штаттар үшін соншалықты маңызды емес, шынымен жанашып бара жатса шиеленісті шешуге кірісер еді, бірақ Ресейге келгенде дәл солай айта алмаймыз деп. Кремль үшін Украинаның батыс шетегінде кетуі өліммен тең. Оны қалайда өз ықпалына шығармау үшін Мәскеу экономикалық, дипломатиялық мәселелермен бетпе-бет келуге дайын деп жазды. Сонымен, егер Ресей Украинаға қарсы шабуыл жасайтын болса, теріскейдегі елге тәуелді біздің экономиканың жағдайы қандай болмақ? Мен ойламаймын, ол шынында солай болуы мүмкін деп. Себебі өзіміз жаңа айтып кеткенде, ол ешқай мемлекетке керек емес, өзіміз білетінізде, ол экономикалық тұрғыдан қазіргі әлем интеграциясын алатын болсақ, қазір бір мемлекеттің басқа мемлекетке соғыс ашуы, ол тым қымбат қысым көрсетіп шабуыл, мысалы, соғыс ашса, көптеген мемлекеттер экономикалық байланысын тоқтатуы мүмкін. Бұл үлкен экономикалық катастрофаға айналуы мүмкін Ресей үшін. Ол торговый партнерлардың экономикасына да әсер етеді. Әрине, Қазақстанның соның ішінде болады. Осы аптада Bloomberg геосаяси қысым күшейсе, 1 доллар 77 рубльге дейін құнсыздануы мүмкін деп хабар таратты. Қазір көрсеткіш 75-тен асады. Бір ай бұрын ғана бағам 69 шамасында болған еді. Мәселе Украина, Беларусь және Қарабақтағы жағдайға қатысты Путин жасаған мәлімдемелерден кейін ушыға түсті дейді сарапшылар. Енді батыс Кремльге қарсы шектеуді күшейтуі ықтимал. Бұл өз кезегінде Ресей валютасының 3-6%-ға дейін құнсыздануын алып келеді. Дәл қазір теріскейдегі макроэкономикалық көрсеткіштер жақсы және қаржы нарығындағы жағдай салыстырмалы түрде алғанда тұрақты болғанмен тәуекел жоғары. Әзірге айтарым осы, әріптестер. Әлі ақпарыңызға рахмет, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Анвар, осы аптада Беларусь президентінің BBC-ге берген сұхбатын көріп шықтың ба? Көз қарасың қалай жалпы? Мен пікір білдірмей қойын, бірақ көргенім рас. Одан да жас журналист, әріптесіміз Саят Ермектің пікірін білсек, оның айтар өз ойы бар, көз қарасы бар, тіпті осы мәселені егжей тегжейлі талқылаған. Ендіше дәл қазір кезек Modern Talking айдарында. Саят, ассалаумағалейкум. Сонымен батқа не деп отыр Саят? Әріптестер, спикердің сөйлеу мәнері мен әдебіне қарай оның қандай адам екенін түсінуге болады. Журналист ретінде сіздер де, мен де мұны жақсы білеміз. Бұл сұхбаттан кейін Лукашенко Еуропаның соңғы диктатор атағына лайықты екенін дәлелдегендей. Неге екені бірер сәттен соң.
Сонымен Лукашенко BBC нағыз тосын сый. Сөйтсік батька Стивен Розенбергті өзі шақырыпты. Не үшін екені меніңше айдан анық. Өз-өзін ақтау хәм саяси салмағын көрсету. Мақсатына жет алды ма? Бұл енді басқа сұрақ. Бұл сұраққа жауап іздеп көрек. Сұхбаттың бет ашары болған Беларусь-Польша шекарасындағы миграциялық дағдарыс. Батыс Лукашенко мигранттарды саяси қару ретінде пайдаланып жатыр дейді. Яки санкциялар салдыңдар ма? Қыспақ қалдыңдар ма? Онда міне сендерге. Тек ол мұны мойындамады, мойындамас деді сөзінші. Мигранттардың мақсаты әсте Беларусь емес, Еуроодақ. Ал ол ше? Ол ешкімді әдейі шақырған жоқ. Тіпті олардың Беларусь арқылы өткенін қаламайды да, бірақ амал нешік. Но вы очень публичный сигнал дали в этом году в мае, преддверии новых санкций Евросоюза, да? Дайте сигнал, мне... что пойдут мигранты. Стив, вы сказали... дайте мне текст, где я... Покажите мне, где я сказал, приходите к нам. Сонда тамызда Белавияның әйшай жоқ Иракпен арадағы авиарейстерін күрт арттырып жібергенін қалай түсінеміз, Лукашенко мырза. Жалпы бұл мәселе неден туды? Былтырғы сайлау нәтижесінен Еуроодақтың оны санкцияның астына алып президент ретінде мойындамайтыны белгілі. Ал Беларусь жұрты мойындай ма? Бұл жерде интервьюер дөп басты. Егер Лукашенконы электораттың 80% қолдаса, жұрт неге оған қарсы көшуге шықты? Шынымен де, халықтың қалауы сол болса, көтерілудің орнына бөркіні аспанға аттаушы меді. Тек билікке кенедей жабысқан батьканың өз логикасы бар. Послушайте меня. ЦИК назвал эту цифру 80%. Это факт, законный факт. Ал орталық сайлау комиссиясының жаңағы 80%-ды ойдан ала салмағанына дәлел қайда. Ең қызығы Минск қана емес, бүтін елді шарпыған наразылық ағынын Лукашенко батыс қаржыландырды деп санайды. Ал митингтерді басқарғандарды сол батыстың тыңшылары деп айыптады. Слушай, Стив, что ты мне рассказываешь? Эти все чехушки, лохушки, цыпкалы, они у вас сидят. Почему? Потому что это ваши люди, и вы их финансировали. Лукашенкоға сенсек, саяси тұтқындар Беларусьте жоқ. Угу. Ал окрестнинадан көгала қойдай боп шыққандар өздері кінәлі. Полициямен төбелеспеу керек еді. Батька өз халқымды қорғап әлек болдым дейді. Тек қарапайым этиканы сақтап дүреклік танытпай қоюға болар еді. Розенберг ыңғайлы сұрақтар қоятын Маргарита Симоньян емес. Послушай меня. Если не будешь слушать, разговор закончится. Это у вас несостыковка в голове, Стив. У вас и у ваших патронов. Қысқасы, Лукашенко бұл сұқпат арқылы биліктен оңай кете қоймайтынын жеткізгісі келген сияқты. Сөзіне қарасақ, Еуропаға да Америкаға да түкіргені бар. Оларсыз да тірлік жасай аламыз дейді. Бұлай батыл сөйлейтін жөні де бар. Ресеймен одақтасар күн алыс емес, артында Путин тұр. Айтпақшы, сұхбат бермес бұрын Ресей жетекшісі екеуі бір сағат телефон арқылы сөйлесіпті. Тек ол маған бірде бір кеңес берген жоқ деп қайырды батька. Бұл жеке менің пікірім. Өзім ой түйем десеңіз, 20 минутыңызды қиып сұхбатты көріңіз. Мигранттар тақырыбын жалғастыра келе, мына бір қайғылы жаңалықты айтпасқа амал жоқ. Еуропа мен Британия арасындағы Ла-Манш бұғазында кезекті трагедия. Бұл жолы Франциядан тұманда Альбионға бет алған 27 мигрант суға батып кетті. Олар бұғазды резеңке қайықпен кесіп өтпек болған. Қаза тапқандардың жетеуі әйел, біреуі жүкті, ал үшеуі бала. Аман қалған небәрі екі адам, оның өзінде өлім аузында жатыр. Лайықты өмірге жүзіп бара жатып опат болғандардың көпшілігі Ирак пен Иран азаматтар болып шықты. Апаттың себебі белгісіз, белгілісі мұндай қауіпті саяхатқа бел буған жалғыз олар емес. Биылдың өзінде 25 мың мигрант Ла-Маншты резеңке қайықпен кесіп өткен. Не жолда өледі, не аман жетеді. Ва-банк. Ал сұраныс бар жерде ұсыныс та бар. Заңсыз тасымалдайтындардың ісі жүріп ақ тұр қазір. Бұл қайғылы оқиғадан кейін миграциялық дағдарысты ауыздықтайтын кез келген сияқты. Кез баяғыда келді ғой, бірақ қалай? Жауап әзірге жоқ. Қиыр шығыс пен Африкадан Еуропаға олар еріккеннен ағылып жатқан жоқ. Өз елдерінде жетісіп жүрмек өсін, бақыт пен табысты өзге бай елдерден іздеуге мәжбүр. Қанша дегенмен, адам өмірі мәселесінде саяси принциптерге жол жоқ меніңше. Тоқтата алмайсыңдар ма? Ең құрғанда қауіпсіздігін қамтамасыз етсеңіздерші. Франция мен Біріккен Корольдік сияқты екі ықпалды елдің бұған әлі жетеді.
Кумон, Британияның қазіргі министрлер кабинетіне қарайықшы, ішкі істер министрі Прити Патель, үндіс, вице-премьер Доминик Раб, еврей, білім министрі Надхим Захави, араб. Бәрін айтты, бірін айт, премьер-министр Борис Джонсонның арғатасы түрік журналисі Әли Кемаль. Яғни бүгінде биліктегі бұл саясаткерлердің ата-бабалары кезінде лайықты өмір іздеп мигрант ретінде Британияға келген. Енді олар өздерінше боп қазіргі мигранттарға көмек қолын созудан аула. Сонда ауыздарыңыздан түспейтін гуманизм қайда? Алы Есерсоқ диктатор басқаратын Солтүстік Кореядан жаға ұстататын жаңалық келді. Мұнда қарапайым студент танымал «Игра в кальмара» сериалының көшірмесін елге кіргізген үшін өмірімен қош айтысады деседі. Ақпаратты таратқан Radio Free Asia басылымға сенсек, жас жігіт оңтүстік кореялық дораманы флешкаға салып Қытайдан құпия әкелген. Кейін оны жоғарғы сынып оқушысына сатқан, ол әйгілі сериалды жақын достармен көрмек болады, тек арадан сатқын шығып бәрін ұстап берген. Енді туындыны сатып алған мектеп оқушысы өмір бойына түрмеге қамалады. Ал оның жолдастары 5 жыл ауыр жұмысқа салынады. Мұғалімдері болса, көмір шахталарына жіберіледі, ал студент-контрабандист тіпті ату жазасына кесілді. Ким Чен Ын патшалығындағы өмірдің бал емес екенін жақсы білеміз, бірақ естігеннің бәрі шындық емес. Бұл жаңалықтың рас өтірігі беймәлім, өйткені жаңағы Radio Free Asia тек өз дерек көздеріне сүйенеді. Солтүстік Корея «Игра в кальмараға» заңмен тыйым салды. Бұл елге шет елден фото, видео, газет, журналдарды кіргізуге болмайды. Бірақ мұндай болмашы заңсыз әрекет үшін өрімдей жастың өмірі қиылады дегенге өз басым сенгім келмейді. Сондықтан іске Біріккен ұлттар ұйымы араласып, ақ қарасын ажыратса ғой шіркін. Айтпақшы, Солтүстік Корея 91 жылдан бері оның құрамында. Сонымен әріптестер, бүгінгі Modern Talking осындай. Саят, әдеттегіде қызықты ақпарыңа көп рахмет айтамыз. Ал Қытайда әлеуметтік желілерде бұдан былай жаңалықтар легі азаятын болды. Оған елдегі жұлдыздар тарататын ақпараттарға қатаң бақылаудың енгізілуі себеп болмақ. Енді қымбат бренд киімдер, телефондар, демалыстарын интернетті жария етіп, мақтанған блогерлерге айтарлықтай шектеулер қойылады. Қытайдың киберқауіпсіздік бойынша басқармасының таратқан мәліметтері бойынша мұндай шаралар дұрыс, позитивті интернет ортаны қалыптастыруға сеп болады. Өйткені жұлдыздық өмір оларға деген еліктеушілік ұлттық құндылықтарды жоюда деген тұжырымға келген. Ол аз десеңіздер, тексерушілер блогерлердің жарнамасында жіті назар қалмақ. Егер де тауарлар түсініксіз, денсаулыққа қандай да бір зияны болатын болса, ондай азаматтық қара тізімге енгізіп, әлеммен байланысын бір жола тоқтатпақ, тіпті теледидар көруге де рұқсат болмайды. Бұл дегеніміз танымал тұлғалар кәдімгідей жауапкершілікті мойнына алып, не болса соны жариялап бермей, ойланып бос жазады деген сөз. Негізі кей жағдайларды бақылауға алу артықтық етпейді. Осы аптада Қазақстанды дүрсілкіндірген жағдай орын алды. Алматы қаласында ана үш бірдей сәбиімен бірге бақилық болды. Ондағы жұрт жазған комментарийлерді айтуға ауыз бармай тұр. Біздің арнамыз видеоны, фотоны да көрсетпей, тіпті аты жөнінде айтпай отыр. Онсыз да барлық бұқаралық ақпарат құралдары бір апта бойы жаңалығын осы оқиғадан бастап жан жақты айтып, фото видеосын таратып, туған туыстарын жаһанға жария етті. Телеарнаның бас мақсаты ешкімге зиян тигізбеу екенін баршамыз есте сақтаған жөн. Дұрыс айтасыз, Эльвира, қосыламын толықтай. Осы трагедияға алып келген проблеманы айту қажет, бірақ өлім жайлы бүге-шүгесіне дейін эфирде жайып салу, шарасыз кезде өзіне өзі қол жұмсау фактілерін көбейтуі мүмкін дейді сарапшылар. Бірнеше жыл бұрын немістің Deutsche Welle басылымы Михаэль Геттер есімді ғалымның жұмысына көңіл аударған. Онда ғалым журналистердің жазғаны азаматтардың өмірі мен өліміне тікелей байланысты деп еді. Тарқатып айтатын болсақ, газеттің бірінші беттеріндегі лаңкестік әрекеттер, қылмыскерлердің фотосы мен видеолары бірі болмаса екінші адамға әсер етуі мүмкін деген. Басқаша оны Вертер әсері деп атаған. Гёте романындағы жас кейіпкер жауапсыз махаббаттан кейін өзіне қол жұмсап қаза болған. Артынша оны оқыған оқырмандар дәл солай жаппай өмірлерімен қоштаса бастайды. Нәтижесінде кітапты Европадағы бірнеше елде таратуға тыйым салынды. Вертер термині осыдан кейін пайда болды.
Остыста айелдердің өз-өзіне қол жұмсауға итермейтін тұрмыстық зорлық, зомбылықта ауқымына назары аудару керек деп есептейді. Бұл дүниеде ештеңе абьюзерді ақтай алмайды, ал кезгелген нәрсе оның қаруы бола алады. Елордамызда осы тақырыпқа арналған көрме өтті. Стақан, етік, кітап, мұның бәрі бір қарағанда қарапайым нәрсе сияқты, бірақ әйелдерге қатысты зорлық, зомбылық мәселесін көтеретін көрмеде бұл қарапайым заттар адам тағдырын жасырып отыр деп отыр. Экспозиция 16 зат және олардың тарихы ұсынылған. Мысалы, бір қарағанда қолына ас үйде қолданатын тақтай ұстаған сүйікті жар, ал шын мәнінде ол балаларының көзінше әйелін ұрып-соғып отырған. Статистика бойынша әлемде 137 әйел өз отбасы мүшелерінің қолынан қаза табады, ал әрбір үшінші әйел өмірінде кем дегенде бір рет физикалық немесе жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшырайды. Қазақстанда жыл сайын тұрмыстық зорлық-зомбылықтан 400-ге жоқ әйел қайтыс болады. Әрбір алтыншы қазақстандық отбасында зорлық-зомбылық орын алуда. Көрме гендерлік зорлық-зомбылыққа қарсы белсенді іс-қимылдың 16 күні халықаралық науқан шеңберінде өткізілген. Мен зорлық-зомбылықтың ерте ме кеш пе аяқталатынына сенемін. Әйтпесе біз өз жұмысымызды жасамас едік. Әрине, пандемия бәрімізді есеңгіретті, бірақ сонымен бірге ол кей дүниелерге басқаша қарап назар аударуымыз керектігін көрсетті. Канада мен Қазақстан жастарын көре отырып, мен қорықпаймын. Жастар өте батыл және күшті, және олар басқа қоғамда өмір сүргісі келеді. Еуропаның бірнеше еліндегі тұрғындар ресми түрде зорлық-зомбылыққа ұшырап жатқан мәлімдеді. Себебі сол елдерге енгізілген қатаң локдаун. Мұндай жағдай бірінші рет емес, олардың ішінде Чехия, Словакия, Германия, Италия, Бельгия, Нидерланды, Австрия елдері бар. Қатаң шектеулер вакцина салдырмаған азаматтарға енгізілген. Мәселен, Словакияда екпе алмасаң таңғы 5-тен түнгі 1-ге дейін далаға шығуға болмайды. Австрия мүмкіндік беруден шаршаған сияқты. Дәл қазір елдегі тұрғындардың 60% екпе алған, қалғандарына 2022 жылдың ақпанына дейін ғана уақыт беріп отыр. Әрі қарай барлығына дерлік вакцина салынатын болды. Еуропалықтар бір ғана шектеудің екпе салуға итермелейтін айтып отыр. Қазірдің өзінде QR-кодсыз автобуспен жүруге, жұмысқа баруға болмайды. Германиядағы екпе алмағандар қоғамдық көлікке тест нәтижесінсіз кірмейді. Осы шаралардың барлығы Рождество кезінде орын алып жатыр. Бұл кезде Еуропада жаппай сатылымдар мен мерекелік іс-шаралар болатынын айту керек. Келесі үш аптада түсімнің 70-80% жоғалтам деп отырмын. Қазір тұрғындар үкіметке деген сенімін жоғалтып, жек-жекке бөлініп отыр. Осы қыс тұрыс болады деп сеніп едік. Көріп тұрғандарыңыздай, Рождество жақындаса да сатып алушылар қарасы көрінбейді. Әрине, енгізілген шектеулерден зиян көріп отырғандар агрессивті көңілгейде отыр. Еуропаның ірі қалаларында түрлі шерулер де болып жатыр. Мысалы, Брюссельде көшелерде полицейлер мен азаматтар бір-бірімен соқтығысқан. Италияда да тәртіпсіздіктер күшейдікендіктен олардың полицейлерді ғана тоқтатуға тура келіп отыр. Заптаны қорытындылау жалғастырамыз және хабарымыздың екінші бөлігінен көретіндеріңіз. Күннен күнге құлдырап барады, түрік лирасы рекорд жаңартуда. Валюта аптаның ньюсмейкері. Лираның құлдырауына кім себепкер, шек бар ма? Дәл қазір айтамыз. 100 күндік басқару жаңа Ауғанстанның алғашқы нәтижесі. Болжам расталды ма? Әйелдердің бостандығы мен құқықтары туралы декларация. Зорлық-зомбылықтың болмауы тек сөз жүзінде ғана ма? Елде аштық пен хаос. Бұдан кейін не болады? Бірге талқылайық. Тылсым табиғат. Ұлыбритания краптарды, сегіз аяқтар мен лобстерлерді саналы тіршілік иелер деп танды. Бұл шаян тәрізділер ағылшын мейрамханаларының мәзірінен алынып тасталуы мүмкін бе? Сәлден соң білесіздер. Түркияда ұлттық валюта бағамы рекордтық түрде құлдырауда. Үкімет пен президенттің отставкаға кетуіне наразылық акциялары өтті. Полиция Стамбулдың бірқатар аудандарында акция шыққандарды таратып жіберді. Ондаған адамды қамауға алып отыр. Аптаның басында түрік лирасы долларға қатысты тарихи минимумға дейін төмендеді. Қарашадан бастап ол құнының 3-тен 1-ін, ал жылдың басында жартысына жуығын жоғалтып отыр. Бұл 20 жылдағы ең үлкен құлдырау. Сарапшылардың пікірінше, бұл құлдыраудың басты себебі Ердоғанның елдегі 20%-дық инфляцияға қарамастан Түркияның орталық банкінің базалық мөлшерлемесін одан әрі төмендетуді қолдауға толық дайын екендігі туралы тағы бір мәлімдеме себеп болды.
Түркия билігі мұндай саясат экономикалық өсуді жеделдеді және жұмыссыздықты азайтады деп сендіреді. Бірақ іс жүзінде бұл тек халықтың наразылығына және бағаның өсуіне әкелді. Доллармен қатар дүкендерде бағаларда, яғни азық-түлік және өнімдер ғана емес, автомобильдермен жалдау бағасы да өсуде. Ресейлік коммерсант басылымының хабарлауынша, арзан лира өз кезегінде Түркияға туристердің ағылуына себепкер. Сарапшылар лираның құнсыздануынан тек өз бетінше барған туристер ғана пайда көреді деп отыр. Өйткені Түркияға торлар мен әуе билеттер, барлық есептеулер доллар мен еврода жүргізілгендіктен әдеттегідей шығынданатын болып отыр. Бірақ саяхатшылар ел ішінде кәдесыйлар мен азық-түлік аларда айтарлықта үнемдей алады. Ал ірі брендтер жағдай тұрақтанғанға дейін өз тауарларын Түркияда сатуды тоқтатып отыр. Ал Ауғанстан қазір инфляцияны ұстап тұруды бұлай қойғанда елдің аш қалмауын ойлауда. Осы жетіде Кабулда тәліптер қабылдаған сәттен бастап тура 100 күн өтті. Содырлар Ауғанстанда билікке келді, ал ел Талибан айтқан ислам заңдары бойынша сауығып келеді. Олар тұрақтылық пен қауіпсіздікке уәде берді, бірақ қозғалыс берген бір уәде болсын орындалды ма? Ауғанстанды тағы не күтуде? Толығырақ алдағы бейнематериалда. Үш ай бойы тәліптер бүкіл әлемге мемлекеттің дұрыс саясат жүргізіп жатқанын, өркендегендерін және келешекте гүлдене беретіндерін сөз жүзінде дәлелдеумен келеді. Әрине, 100 күн мемлекетті қайта құру үшін тым қысқа мерзім, бірақ ортақ трендті түсіну үшін жеткілікті. Үш ай ішінде ұйым басшылары Евроодақтан, көрші елдерден, соның ішінде Қазақстаннан да делегация қабылдады. Ресейге делегациямен барып қайтты. Сонымен қазіргі Ауғанстан үкіметі не уәде етті? Қаншалықты орындалды. Тәліптер өткен үшін ешкімнен кек алмайды, бәрі кешірілді. Елдегі әйелдер құқығы қорғалады, оларға белсенді өмір салтын жүргізуге мүмкіндік беріледі. Ауғанстандағы мектептердің жұмысы шектелмейді. Жеке бұқаралық ақпарат құралдары тәуелсіз болып қалады. Талибан адамдардың өмір сүру жағдайларын жақсарту үшін маңызды шаралар қабылдайды. Ауғанстан есірткіден азат мемлекет болады. Енді жүзінде қандай өзгерістер болды? Шешілмеген проблемаларға жаңа проблемалар қосылған. Осы уақыт аралығында сот үкімінсіз көпшілік алдында жазалау бірнеше рет орын алған. Бастауыш сынып оқушылары мен жоғары сынып оқушылары мектептегі сабаққа жіберіледі, алайда елдің 4 провинциясында ғана. Ауғанстандағы Талибан билігінің 100 күнінде қаржылық проблемалар мен шектеулерге байланысты 257 бұқаралық ақпарат құралы жабылған. Елдегі жағдайдың мүшкілдігі сонша жергілікті фермерлер аш отырған отбасын асырау үшін есірткі саудасымен айналысуға мәжбүр. Айта кетейік, Ауғанстанда апин өндірісінің көлемі 21-ші жылы 8%-ға өсіп, 7000 тоннаға жеткен. Адамдар көп күйзеліске ұшырайды, өйткені олар өздерінің болашақ үшін алаңдайды. Біздің үкімет Ауғанстанда бір керемет болып, өмір жақсарады деп сенеді, бірақ бұлай ешқашан болмайды. Біз шектен тыс тыйымдарды және күн сайын өміріміз үшін қорқып жүруді қаламаймыз. Бізге тұрақтылық керек. Халықаралық валюта қоры биыл Ауғанстан экономикасы 30%-ға дейін төмендегенін, ал гуманитарлық дағдарыс Йемендегі соғыстың салдарынан да асып түсті деп мәлімдейді. Дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасы осы қыста миллиондаған ауғандықтар аштыққа ұшырайды деп отыр. Біріккен ұлттар ұйымы Ауғанстан банктерін қорғау үшін жедел әрекет етуге шақырады. Өйткені жақын арада елдің бүкіл банк жүйесінің күйреуі мүмкін. Сонымен қазіргі Ауғанстан үкіметінің әрекеттері сәтсіздік сөзіне балама болғандай. Тағы да бейбіт халық өлім мен өмір арасында. Тағы да бейбіт халық үрей мен қорқыныш арасында. Әлемде болған өзге де маңызды жаңалықтарға қысқаша тоқталып өтейік. Болгарияда жол апатымен автобустағы өрт салдарынан кем дегенде 46 адам қаза тапты. Жол көлік оқиғасына ұшыраған бір топ туристер Стамбулдағы сапардан қайтып келе жатқан. Автобуста барлығы 53 адам болды. Олардың жетеуі аман қалды. Қаза болғандардың арасында өкінішке қарай 12 бала бар. Қазір қайғылы оқиғаның екі нұсқасы қарастырылуда. Жүргізушінің қателігі және көлік құралының істен шығуы. Кемерово облысындағы шахтада метанның жарылуы салдарынан 52 адам қайтыс болды. Зардап шеккендер саны бойынша бұл соңғы 11 жылдағы ресейлік шахталардағы ең үлкен төтенше жағдай. Тергеу кәсіпорын басшыларын ұстады, өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарын бұзу туралы қылмыстық іс қозғалды. Қайтыс болғандардың отбасыларына 2 миллион рубль төленеді.
Жалғастырамыз. Белград маңындағы зымыран шығаратын зауытта жойқын жарылыс болды. Нәтижесінде 2 адам қаза тапты, 16 адам жарақат алды. Өрт сөндірушілер кәсіпорынның 5 қызметкерін құтқара алды. 15 тонна зымыран отыны мен жүздеген снарядтары бар қойманың күлі түгелдей көшті. Жарылыстан пайда болған түтін бүкіл қаланы басып қалды. Алғашқы жарылыс дайын өнім қоймасында болған. Қазір оқиғаның себептері анықталуда. Испанияға бұрын соңды жаумаған ақ ұлпа түсті. Кейбір аймақтарда жауған қардың биіктігі 20 сантиметрге дейін жетті. Ауа райының нашарлауына байланысты бірқатар аймақтарда әуе қатынасы тоқтатылды. Қазір шұғыл тәртіпте көшелерді тазалауға мамандандырылған техника шықты. Испанияның 12 аймағында дауылды ескерту де жарияланды. 50 автотрассада автомобиль қозғалысы қиындай түсті. Табиғаттың бұлай тосын мінез танытуы Еуропаның оңтүстігін қамтыған арктикалық ауа райынан болып отыр. Ал Ұлыбритания краптарды, сегіз аяқтар мен лобстерлерді ақылды тіршілік иелері деп мәлімдеді. Айта кету керек, Англия жануарлардың құқықтарын қорғауға деген ұмтылысы бойынша әлемде бірінші орында. Бұрын бұл елде омыртқалардың құқықтары мойындалған. Британдық парламентшілері олардың жайлы өмір сүруіне мүмкіндік беріп, пайдалануға тыйым салып отыр. Бұл елде жануарларды хайуанаттар бағында ұстауға да тыйым салынған. Елде краптардан немесе лобстерден тамақ дайындауға тыйым салынбаған, бірақ оларды дайындау әдісіне шектеулер енгізілген, яғни тірдей пісіре алмайсыз. Алдымен оны электр тогы немесе мұздатып барып қана тағамға пайдалануға болады екен. Ал Ануар, көріп отырсын, бір әлем, бірақ екі түрлі көзқарас болып жатыр. Ауғанстанда жейтін тамақ таппай отырғанда Англияда осылай лобстерлерге тіршілік иесі деп арнайы статус беріп отыр. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы деген сөз осы жерде. Екі түрлі реалия. Бат көрмен, бұл аптаны біз дәл осылай түйіндедік. Алдағы уақытта аман сау кездесейік. Сау болыңыздар.